Армысыздар, жетсу арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Ялымсан Сызбаева, суда аудармада Айгүл Станбекова. Алдымен қысқашаңдатпа. Бүгін Алматы облысына жұмыс сапармен президент жандағы әйелдерісі және отбасылық демографиялық саясат жөндегі ұлттық комиссия өкілдер келді. Мекемелерді аралап, өндіріс орындарында жетсулық қыз-келіншектермен кездесті. Өңірімізде жылыту маусымы ойдағыдай өтіп жатыр. Тек көмірге қатысты түйткілді мәселе туындап тұр. Жауапты мамандарға кемшілікті түзету тапсырылды. Жетсу жерінде бокстан алғаш рет ұйымдастырылған «Патриот Қазақстан» реалити-шоуы өз мәресіне жетті. Екі аптаға созылған бәсекеде қараталдық Мирас Ертановтың бағы жанды. Үкімет отырысында елбасы жолдауында көрсетілген цифрлы Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыру ісі талқыланды. Жобаны дайындау ақпарат және коммуникациялар министрлігіне тапсырылған болатын. Жауапты мамандар үкімет басшысына атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде баяндады. Жоспарға сәйкес цифрландыру бағдарламасын жүзеге асыру шеңберінде 2020 жылға дейін интернет қолданушыларының санын 80%-ға дейін арттыру, тұрғындардың 95%-ын цифрлық хабар таратумен қамту көзделген. Сонымен қатар азаматтардың цифрлық сауаттылығын 80%-ға дейін жеткізу жоспарланып отыр. Бұл үшін биылдың өзінде бағдарлама аясында елімізде 244 радио-телевизиялық станция іске қосылмақ. Жалпы жоба қазақстандықтардың өмір сапасын әрі адам капиталының дамуға бағытталған. Үкімет басшысы салық және кеден қызметін цифрландыруға байланысты бірқатар міндеттер жүктеді. Сондай-ақ селекторлық жиында Астанада халықаралық қаржы орталығының қызметімен тұрғындардың амбулаториялық дәрімен қамту барысы да сөз болды. Өткен жылы 2,5 миллион науқасқа дәрінің 400-ге жуық түрі тегін таратылса, биыл тұтынушылар саны 3 миллионнан асқан. Қант диабеті мен онкологиялық ауруларға шалдыққандардың саны артып келеді. Сәйкесінше дәрі тапшылығы да сезіліп отыр. Үкімет басшысы жиын соңында көтерілген мәселелерге қатысты нақты тапсырмалар берді. Өңірлердің әлеуметтік экономикалық дамуы мен 2018 жылға жоба жоспарлар. Бүгін облыс әкімі Текелі қаласы мен Қарасай ауданы әкімдерінің алдағы жылғы қойған мақсат міндеттерін тыңдады. Тілші тарқатсын. Текелі қаласында барлық салада ілгерілеушілік бар. Моноқалада өндірісті дамытуға басымдық берілген. Шаһардағы 40-қа жуық кәсіпорыннан бюджетке 2 миллиард теңгеге жуық қаржы түскен. Аймақта кәсіпкерлікті дамыту үшін достық өндірістік алаңын салу жалғасып жатыр. Алдағы жылы 2000 тонна көлемінде алма сақтайтын қойма мен кірпіш және тас шығаратын цех салынбақ. Сонымен қатар құрылысқа арналған құрғақ қоспа дайындайтын зауыт ашылады деді қала әкімі Бақтияр Рунербаев. Бұдан бөлек тағы 4 ауыл шаруашылық кәсіпорнын іске қосу жоспарланып отыр. 2018 жылы ауыл шаруашылық саласындағы табыс көлемі 3 миллиард 600 миллион теңге болады деп жоспарлап отырмыз. Тұрғындарды баспанамен қамту ісі де басты назарда. Қазір шаһарда тұрғын үй кезегінде 1200 адам тұр. Жаңа жылда құрылысы аяқталған 80 пәтерлі баспана халық игілігіне беріледі. Осы орайда Амандық Ғабасұлы жұмыс сапасына назар аударып, жіті тексеру жүргізуді тапсырды. Текелдегі тағы бір шешілмей тұрған мәселенің бірі газдандыру ісі. Қалаға газ жүргізу үшін 1 миллиард 400 миллион теңге бөлінген. Бірақ осы жұмысты қолға алатын нақты инвестор табылмай тұр. Инвесторды өзің табуың керек. Барлығын жоспар бойынша қадағалап отыр. Қалада жұмыссыздықпен күрес жұмыстары мықтап қолға алынбақ. Сонымен қатар келер жылы 360-тан аса жаңа жұмыс орнын ашу жоспарда бар. Алайда өңірде кадр тапшылығын шешу қажет. 10 дәрігер мен 5 мұғалім жетіспейді. Нөмірі 3-ші орта мектепке күрделі жөндеу жұмысын жүргізу қажет. Сонымен қатар 1985 жылы салынған қоқыс полигоны бар. Соны да қайта жөндеуден өткізу үшін 17 миллионға жуық қаражат керек деді шаһар басшысы. Бұл ретте облыс әкімі қолдау көрсететінін жеткізді. Сонымен қатар облыс басшысына Қарасай ауданы әкімі де атқарған жұмыстарын баяндап, кейбір мәселелерге қолдау көрсетуін сұрады. Мәселен, шамалған өнеркәсіп аймағындағы ірі өндірістік кәсіпорындарға электр қуаты жетіспейді. Сондықтан көгөзек подстанциясын іске қосу қажет. Ал ауыл шаруашылығы бойынша су қоймалары апаттық жағдайда тұр. Оларға күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу керек деді Махаббат Садуақасұлы. Мұнымен қоса білім саласындағы түйткілді жайттарға да тоқталды.
Бүгінде шаусымды мектептерінің саны 10-ға жетті. Қаз күлі, күлі қайтып я. Қаз күлі ашылса, күлі мектеп ашылса, 9 мектеп қалады. Ауданда 2 мәдениет үйі күрделі жөндеуді қажет етіп тұр. Ал денсаулық саласында жедел жәрдем көліктері жетіспейді. Және Іргелі ауылында медициналық пункт, Шамалған бекетінде аудандық аурухана салу керек. Осы мәселеге байланысты облыс әкімінен көмек сұрады. Сондай-ақ аудан басшысы аймақта санитарлық тазалау жүргізу, заңсыз күл-қоқыс полигондарын жою және автокөлік жолдарын күтіп ұстауға байланысты 350 миллион теңге көлемінде қаражат қажетін тілге тие. Өткенде өзіңіз барып көрген Жалпақса елді мекеніндегі свалканың расчетін жасап қойдық. Барлық құжаттан 115 миллион теңге. Осы есепте уточнение береміз деген экономиканың уәдесі бар. Жалпы атқарылған жұмыс барысымен алдағы жылдың мақсат міндеттерін жан-жақты тыңдаған Амандық Ғабасұлы аудан басшыларына нақты тапсырмалар жүктеді және түйткілді мәселелердің кезең-кезеңмен шешілуіне жәрдемдесетінін жеткізді. Айман Асыл, Айбек Ақшолақов, Жетісу, Талдықорған. Алматы облысында жылыту маусымы барынша бақылауда болуы тиіс. Облыс әкімінің орынбасары Айдарбек Байжанов басқарма басшыларымен бас қосқан жиында осылай деді. Онда алдымен облыс әкімінің тапсырмасымен құрылған қысқа дайындық штабының баяндамасы тыңдалды. Мәлім болғандай, жылыту жұмыстарына бөлінген 6 миллиард теңге толығымен игерілген. Десе де, кей аудандардағы денсаулық және білім бөлімінің мекемелеріне сұйық және қатты отын толығымен жеткізілмеген. Бұған мердігер компаниялардың баяу жұмысы себеп. Сонымен қатар, алыпсатарлардың бағаны дұрыс қоймауынан кейбір аудандарда көмір бағасының тұрақсыздығы анықталып отыр. Аталған кемшіліктерге қатысты облыс әкімінің орынбасары Айдарбек Байжанов басқарма басшыларына жағдайды реттеп, баға тұрақтылығын қадағалауды тапсырды. Сіздер өздеріңіз білесіздер мына қыс мәселесін. Биылғы қыстың өзі бір ерекше болып қатты болатын, соған бәріміз дайын болуымыз керек. Біз әрқашанда анау келе жатыр ғой, жолда ғой, пути, тот вагон или там машина демей, мы должны всегда запасом работать. Всегда запасом должны работать. Бүгін президент жанындағы әйелдер ісі және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия төрайымының екі орынбасары Алматы облысына жұмыс сапармен келді. Елена Терсенко мен Ләззат Сүлеймен жетісулық қыз келіншектердің әлеуметтік саяси және кәсіпкерлік өмірге араласу белсенділігін білгісі келді. Осы мақсатпен Талдықорғандағы кәсіпорындармен бірқатар мекемелерге барып қайтты. Әйел талантты, табанды еңбек сүйгіш. Талдықорғандағы сүт зауытында да бойында сондай қасиеттер басым қыз келіншектер еңбек етеді. Көбі оқуын жаңадан аяқтаған жас мамандар. Ал 40 түрлі өнім дайындайтын кәсіпорын қазір күніне 50 тонна сүт өңдейді. Табиғи таза өнімдер нарықта ерекше сұранысқа ие. Мұндай жетістікке осындағы жұмысшы ер жігіттермен қатар өз ісіне ұқыпты әйелдердің арқасында қол жеткізіп отырмыз дейді зауыт басшысы. Кәсіпорны ашылғанына 3 жыл болды. Сапалы өнімдерімізбен ел алқауына бөленіп келеміз. Әрбір еңсерген белесіміздің артында осындағы қарапайым жұмысшылардың еңбегі жатыр. Ешкімді бөле жармаймыз. Бірақ отбасы шаруасы мен жұмысын қатар алып келе жатқан әйел жұмысшыларға ерекше құрметпен қарайтынымыз үшін. Әйел игермеген кәсібі жоқ. Қазір елімізде орта және шағын бизнесте еңбек ететіндердің 40% нәзік жандар. Қыз келіншектер тіпті бір-бір мекемеге басшылық етіп отыр. Мәселен, оқушылар сарайын Ләззат Есболова басқарады. 63-20-ге келетін 3000 астам балаға бас көз болу оның міндеті. Ал астаналық қонақтар ғимараттың жұмысымен жан-жақты танысып, бағасын берді. Оқушылар сарайын елбасының өз келіп ашқанын жақсы білеміз. Қосымша білім беру мекемесі өз міндетін абыроймен орындап келе жатқаны бізді қуантты. Балалардың қабілетін дамыту бұл дегеніңіз болашағын ойлаған елдің атқаруға тиісті аса маңызды шаруасы. Ұлттық комиссия өкілдері жастарға қызмет көрсету орталығында да болды. Облыс бойынша 400 мыңнан астам жас болса, соның тең жартысы әйелдер деген мәлімет осы жерде айтылды. Оқушы, студент қыздар қолдарына күрек тырма алып, қала мен даланың тазалығына үлестерін қосып келеді. Біздің жасыл ел жасақшылары еш қиындыққа мойымайтын жастардан жасақталған. Соның арқасында 3 жыл қатарынан республика бойынша үздік штаб номинациясын жеңіп алдық.
Астаналық қонақтар қаламыстыған қауымның тыныс тірлігімен де танысты. Журналистер үйіне бас сұғып, Жетісу телеарнасының студияларын көріп шықты. Арна басшысы телеөнім дайындаудың қыр-сырын түсіндірді. Мұндағы мамандардың да басым бөлігі қыз-келіншектер. Техника тілін тапқан, көрерменге жаққан. Ел аймағына хабар тарататын Жетісуды Астанада жүріп, Ләззат Сүлеймен де көретін болып шықты. Біздің өзіміздің үйімізде де көбінесе Жетісу телеарнасы тұрады, өйткені елдің жаңалықтарын біліп отырғымыз келеді. Арнаның қалыптасқанын және оның техникалық базасының мықты екендігін және осы облыстың бірнеше әкімінің осы теледидардың қалыптасуына үлес қосқандығын біліп өте қуаныштымыз. Президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия өкілдерінің жұмыс сапары екі күнге жоспарланған. Ертең тағы бірнеше нысандар аралап кездесулер өткізбек. Мұхит Тоқтасын, Жасұлан Шенгенде, Жетісу, Талдықорған. Сонымен қатар президент жанындағы әйелдер ісі және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия өкілдері Текел қаласының іскер әйелдерімен де кездесті. Олардың бірі Ақниет жеке кәсіпкерлігінің иесі Динара Ысқақова. Екі жыл бұрын бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша мемлекеттен 2 миллион теңге грант иеленіп, құрылыс материалдарын өңдейтін кәсіпорын ашуды жоспарлаған екен. Бүгінде ойы жүзеге асып, кірпіш өңдейтін шағын зауытты іске қосыпты. Кәсіпорынның қуаты жоғары, күніне 100-ден астам кірпіш шығарады. Өнімдері жергілікті құрылысшылар Текелі қаласындағы тұрғызылып жатқан көп пәтерлі тұрғын үйдің құрылысына пайдаланып жатыр. Күніне мысалы 800-ге дейін кірпіш шығаратындай кіші 6-7 адам жұмыс істейтін әдемі кәсіпорын ашып отыр, соны көріп қуанып отырмыз. Өйткені өз күшіне сеніп, жаңағы мемлекеттің қолдауын дұрыс пайдаланса, онда жаңағы бизнесінде дамуға, біздің елімізде әйелдер бизнесінің дамуына мүмкіндік бар деген сөз. Соның бір көрінісі осы Текел қаласындағы Ақниет. Молалы ауылында бұрын соңды учаскелік полиция пункті болып көрмепті. Қоғамдық қауіпсіздік сақшысы кеңсе жоқтығынан біраз қиындық көретін. Мереке күндерінде елді мекенде полиция кеңсесі ашылып, тұрғылықты халық бір қуанып қалды. Енді олар азды көпті шаруалар шығып қалса, аудан орталығына шапқыламайтын болды. Арнұр Мұқашып Молалы ауылының учаскелік инспекторы, құқық қорғау саласына қызметке тұрғанына небәрі бір жыл. Молалы Шалғай ауыл, жас маман Арнұрды жолдапты. Аядай бөлмеде уақытша тұрып келген еді. Енді өзінің жеке баспанасы әрі жұмыс бөлмесі бар. Осы ауылға тағайындалып, үйін айына бастап, соң жарты жылдық қызметін атқарып отырмын. Опорный пункт салынып, берілгеніне уже қуанып өте қуаныштымыз. Арада жұмыс істейміз. Ғимараттың ашылуына жергілікті тұрғындар да қуанып жатыр. Құқықтарын қорғайтын құзырлы инспектордың жұмыс бөлмесі болмауы оларға да қолайсыз еді. Аудан ауыл басшылығы да келді. Жан жақты қолдаймыз деп жатыр. Болашақта ауылымыз тыныш сақтайды деп ойлаймын. Бұрын бұндай болмаған. Енді облыс әкімінің, аудан әкімінің қолдауымен осы ғимараттар әр ауылға салынып беріліп жатыр. Бір ғимарат біздің ауылда салды. Жалпы әрі кеңсе әрі баспана мұндай ғимараттар пилоттық негізде Алматы облысында көптеп ашылып жатыр. Тек Ақсу ауданында биыл 5 қолданысқа өтті. Жыл соңына дейін тағы 7 кілтін беру жоспарда. Қолайлы жағдайдың туғызылуы өз кезегінде учаскелік полицейлердің жұмыс нәтижесін арттыруына игі септігін тигізіп жатыр. Гүлжанат Мақұлжанова, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Дизайны өзгертілген номиналдық құны 500 теңгелік банкноттар айналымға шықты. Бұл туралы ұлттық банктің облыстық филиал директоры өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мәлімдеді. Жаңа ақша қазақ елі сериясымен шыққан 6-шы банкнот саналады. Ал оның бұрынғы көк қағаздан ерекшелігі кирилл әріптермен таңбаланған. Түрлі ақшаның бір жағында қазақ елі монументі мен көгершіндер, екінші тұсында Каспий теңізінде Қазақстан картасы бейнеленген. Ұлттық банк өкілдерінің айтуынша тағы бір ерекшелігі ұлттық валютаны жалған ақша жасаушылардан қорғау үшін банкноттардың қорғаныс элементтерін нығайтуға бағытталған. Ақшаны уақыт өте өзгеріске ұшырауы да соған байланысты, дейді мамандар. Айта кетсек, 500 теңгелік жаңа банкнот 2006 жылы шыққан 500 теңгенің негізгі детальдарын сақтап қалды. Ол 2020 жылға дейін айналымда жүре береді. Уақыт өте келе біз сериялы банкноталарымызды жаңартып тұрамыз, дизайнын өзгертіп, сонымен бірге жаңағы қорғаныш элементтерін күшейту мақсатында 2017 жылғы 29 қарашадан бастап
күміс домбыра, домбырам күміс монетасын айналысыға шығарды. Яғни ұлттық банк үнемі сыйлық ретінде, ескерткіш ретінде бізді монеталар шығарумен айналысады. Енді кезек жаһан жаңалықтарында шартараптағы ақпараттармен де таныс болыңыздар. АҚШ билігі көші-қон мәселесі жөніндегі Нью-Йорк декларациясынан шығатынын мәлімдеді. Құжат бойынша елге келген мигранттарды қабылдау саясатына қарсы тұстары көп. Және елдегі тәртіпке қайшы дейді мамандар. Еске сала кетсек, Нью-Йорк декларациясын 2016 жылы Біріккен Ұлттар ұйымындағы 193 мемлекет қабылдаған болатын. Құжат бойынша босқындардың құқығын қорғау, олардың білім алу және жұмысқа тұруын қамтамасыз ету туралы келер жылы ресми қаулы жасалу керек. Алайда америкалықтар бұл шешімге наразылық білдірген. Ол бұрынғы президент кезінде мақұлдаған дейді ел үкіметі. Ал Израиль билігі болса, елде заңсыз жүрген босқындарды жер аударып жатыр. Мигранттар мәселесін шешумен Израиль үкіметі 10 жыл уақыттан бері айналысып келеді. Бүгінде елді паналап келген 50 мыңға жуық адам жүр. Олардың басым бөлігі Тель-Авивтегі бірқатар аудандарға қоныстанған. Босқындардың көптігіне қарақшылық шабуылдар жиілеп, қылмыс өршіген. Енді ел үкіметі бұл тәртіпсіздіктерді жою туралы қатаң қаулы қабылдамақ. Нью-Йорк халқы салық реформасына наразы. Елдегі тұрғындарға қатысты салық реформасын Республикашылдар партиясы дайындаған болатын. Ашынған жұрттың айтуынша олар тек ірі корпорация мен ауқатты адамдардың мүддесін қорғауға бағытталған. Себебі реформа бойынша ақсүйектерге салынатын салық 15%-ға дейін азайған. Ал қарапайым тұлғалар үшін бұл тәртіп өзгерген. Қазір наразылық танытқан халық елде бюджет тапшылығы артуы мүмкін деген алаңдаушылық білдіріп отыр. Олар осылайша өз қарсылықтарын биліктегілерге жеткізбек болған. Бірақ АҚШ сенаты заң жобасын енгізіп қойыпты. Енді ол құжат жыл соңына дейін жүзеге асуы шарт. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Камшат Мұхамеджан, Жетісу телеарнасы. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының қолдау аясында Назарбаев зияткерлік мектебі флешмоб өткізді. Талдықорғандағы сауда үйлерінің бірінде ұйымдастырылған шараға 100-ге тарта оқушы қатысқан. Олар патриоттық әндерді хормен орындап, домбырамен күй шертті. Бұл акцияның өзгелерден ерекшелігі сол, әндер үш тілде шырқалды. Бұдан бөлек «Менің Қазақстаным» атты синхронды би орындалды. Дәл осылай олар қала тұрғындарының назарын аудартып, жас буынды патриот болуға шақырды. Жалпы қазір дарынды балаларға арналған оқу ордасында 800-ден астам оқушы білім алып жатыр. Осы өткен шара бұл сіздерге кішігірім жолдау болып табылады. Яғни бұл қаланың оқушыларын, тұрғындарын жандандыру, рухани тұрғыда сонымен қатар біздің нағыз патриот екенімізді көрсету мақсатына жасалған іс шара. Кім өткенге үңіліп, аса қажетті құнды ақпарға ие болғысы келсе, мұрағатқа мұқтаж болар анық. Архив осымен құнды. Қарасай ауданы Алмалыбақ ауылында мәдениет архивтер және құжаттар басқармасы ұйымдастырған үздік ведомстволық архив атты байқау өз мәресіне жетті. Мұрағатшылар жұмысы сырттай бағаланған бұл байқау облысымызда тұңғыш рет ұйымдастырылып отыр. Оған 21 мекеме қатысты. Өз қатарластарынан 6 үздік шығып, мақтау қағаздар мен бағалы сыйлықтарға ие болды. Ведомстволық құжаттарды сақтау мен жинақтауға қорғау саласы бойынша Еңбекші Қазақ және Райымбек аудандарының соты, сондай-ақ Ұйғыр ауданының прокуратурасы жүлделі орындардан көрінді. Ал байқауда мемлекеттік мекемелер бойынша Текелі қалалық мемлекеттік қызмет істері басқармасы мен Ескелді ауданы әкімдігінің аппараты 2-3 орындарды еншілесе, Талғар аудандық ауруханасы көш басынан көрінді. Рухани жаңғыру аясында өткізілген байқаудың мақсаты құжаттарды сақтау, есепке алу. Сонымен қатар олардың құндылықтарына сараптама жасайтын мамандар сапасын арттыру дейді ұйымдастырушылар. Байқауға қатысушылардың ведомство архивтің талапқа сай болуы. Соған назар аударылды. Құжаттардың дұрыс сақталуы, ол жерде құжаттардың ғылыми техникалық өңдеуден уақытында өткізу, осының бәрі назарға алынды. Енді бүгін мені бірінші жүлдеге ие болып отырмын. Біздің еңбегімізді бағалап отыр. Рахмет айтқым келеді. Бұл соңғы сайыс емес деп ойлаймын. Тағы да сайыс болып, біздер жетістікке жете береміз деп ойлаймын. Біздің білмегенімізді білдіріп отырады.
бізге қолдау беріп отырады осы. Заң ғылымдарының докторы Өмірәлі Жалайыри жүзге жуық ғылыми еңбек жазды. Ата заңымызда көптеген өзгертулер енгізген ғалым. Оның жұмыстарының жартысы елдегі құқық саласын дамытуға арналған. Конституция жазуда әлемдегі озық елдердің тәжірибесін қолданып, мемлекеттің басты құжатын қабылдануына Өмірәлі Жалайыри үлкен үлес қосты. Биылғы жылы белгілі қайраткер 75 жасқа толып отыр. Еңбек жолын қарапай математика пәнінің мұғалімі болып бастаған Өмірәлі Ақсақал Зердин Мухаммед Қонаев атындағы Евразия заң академиясының ректоры. Профессордың туған күніне орай Жолдасбеков атындағы экономика және құқық академиясында ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған жоғарғы оқу орындарының өкілдері, құқық қорғау органдарының қызметкерлері және студенттер мен олардың ұстаздары қатысты. Жиналған қауым заңдағы соңғы өзгертулерді талқылады. Бізде реформа болған, білесіздер. Бізде сол мен конституциялық реформада жұмысшы тобының мүшесі болдым. Ана президенттің өкілеттігін парламентке беру, үкіметке беру мәселесін қарастырды. Мен ойлаймын, бүгінгі конференция үлкен жақсы өзінің нәтижесін береді деп ойлаймын. Соның кейін осы конференциясының несіне байланысты біз парламентке, басқа да құзырлы органдарға өзіміздің шешімімізді жібереміз. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасының барлық тармақтарын біреу әр жастың міндеті. Өйткені бұл Қазақстанның дамыған елдердің қатарына қосылуға арналған жоспары. Осы ретте Талдықорғандағы политехникалық колледж мұғалімдері облыстық Жетісу газетінің бас редакторы Әміре Әрінмен кездесу ұйымдастырды. Жиынға латын әліпбиіне көшу, ұлттық код және цифрлық Қазақстан жобалары жөнінде айтылды. Әміре Әрін жастарға латын әліпбиіне көшу заман талабы екенін айтып, еліміздің дамуына үлес қосу үшін білімді болуға шақырды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, елбасының мақаласын талдауға арналған мұндай басқосулар жиі өткізілмек. Ешіміздің мақсаты рухани жаңғыру мақаласын студенттерге, халыққа насихаттау, жеткізу, сондай-ақ ұлттық өнерімізді, ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу, сондай-ақ жастарды елжандылыққа, отансүйгіштікке тәрбиелеу. Сонымен бірге жергілікті өнер қайраткерлерімен, ақын жазушылармен таныстыру, олардың шығармашылығын насихаттау, поэзия деген сүйіспеншілігін арттыру. Латын қарпінің бұлардың 90% жетік біледі. Демек, бұлар ертеңгі күні әлемнің үлкен қауымдастығына шығуға, ақ кемеге мініп, ағайдынға шығуға дайын балалар. Бірақ бұларға біз секілді ересек адамдардың қазіргі кезде ақыл кеңесі керек, жол сілтеуі керек, бағыт бағдары керек. Міне осы тұрғыдан алғанда жастар мен студент жастар мен кездесулердің дәл осындай маңызы зор дер едім. Өңірімізде бокстан тұңғыш рет ұйымдастырылған Патриот Қазақстан реалити шоуы өз мәресіне жетті. Оған 18 бен 22 жас аралығындағы Жетісу өңірінің үздік деген 16 былғары қолғап шебері қатысқан болатын. Екі аптаға созылған жобада 69 бен 75 келі аралығындағы боксшылар ең мықтын анықтады. Нәтижесінде қараталдық Мирас Ертанов чемпион атанды. Патриот Қазақстан жобасының финалы жастар спорт сарайында болды. Турнирдің басты жекпе-жегі Қаратал ауданының өкілі Мирас Ертанов пен Райымбек өңірінен келген Жақсылық Қырғызәлі арасында өтті. Екеуі жас болса да тәжірибелі боксшы екенін көрсетіп, нағыз бабында жүргендерін байқатты. Мирас осыдан екі ай бұрын Шымкентте жалауы желбіреген халықаралық турнирде жеңімпаз атанған болатын. Ал оның қарсыласы Жақсылық болса, Ресей, Латвия, Грузияда өткен кәсіпқой бокстан рейтингтік жарыстарда жақсы өнер көрсеткен. Бұл жобада да бәсекелестерінен басым түсті. Екі ара финалдық кездесу тартысы өтті. Қос қарсылас аянып қалған жоқ. Дегенмен Мирас Ертановтың техникалық шеберлігі жоғары екені байқалды. 3 минуттан 3 раундқа созылған жекпе-жекте төрешілердің шешімімен Мирас Ертанов жоба чемпионы атанды. Осы атқайын жалпы 3 қарсыласым болды. Кеше өте қиын қарсыластар. Ішінде ата келсе Құдай берген саятшы деген кеше шерекін ала шыққан бала. Осы жастың фавориті деп есептедім, өзім де есептедім. Ол қарсылас, ол жекпе-жек әрине өте қиын болды. Бірақ өзім шапшаңдығыммен алдым деп ойлаймын, ұттым деп ойлаймын. Әрбір боксердің мақсаты ол ұлттық құрамаға іліну. Сол ұлттық құрамадан біртіндеп үлкен жарыстарды көріп, Азия, әлем, олимпиада ойындарына бару.
Патриот Қазақстан жобасының женгімпазы Мирас Ертанов енді Ақыштың Лас-Вегас қаласына жол тартатын болады. Үйімдастырушылардың айтуынша, реалити-шоудың басты мақсаты жерлікті таланты жастарды әлемдік промоутерларға таныстырып, кәсіпқой боксқа жол ашу. Төрешілерге шешім қабылда өте қиын болды. Екені жекпе-жекте өте тартыс өткендіктен бір ұпай көлеммен ғана Құда женіске Қаратал аудан тұмасы Ертанов Мирас жеткен болады. Бүгінгі біз осы Қазақстан бойынша алғаш рет өтіпған реалити шоуымыз Патриот кезет барлық қазақстандық осы кеп көрермендерге ұнады деген ойдамыз. Бұл жарыста жартылай финалға дейін қарсылас шақ келтірмеген сарқандық Саят Құдайберген үшінші орынды қанағат тұтты. Жалпы ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жоба болашақта да жалғасын таппақ. Жарқын Нұрланұлы, Айбек Ақшолақов, жеті теле арнасы. Алматыда еліміздің спорттық жекпе-жек және күш қолданылатын спорт түрлері бойынша конфедерация кубогының финал бәсекесі аяқталды. Екі күнге созылған жарыста спорттың алты түрі бойынша 200-ге жуық саңлақ бақ сынады. Конфедерация кубогының финалдық кезеңінде іріктеуден сүрінбей өткен төрт аймақтың құрамасы өзара күш сынасты. Бұл бәсекеде жетісу өңірінің грек-рим стилінде көрсететін балуандары Қазақстан конфедерациясының кубогын иеленді. Жерлестеріміз финалда Қарағанды облысының құрамасын 5-3 есебімен ұтты. Айта кетейік, жетісулық жігіттер өткен жылы да қарсыластарының барлығын жеңіп конфедерация кубогын олжалаған еді. Биыл да өздерінің мықты екендерін дәлелдеп отыр. Еркін күрес балуандары да биыл жарады. Алматы облысының құрама командасы финалда Шығыс Қазақстан өңірінің спортшыларымен жолықты. Тартысы өткен кездесу 4-4 есебімен аяқталған. Дегенмен алдын ала кездесулеріндегі ұпай санының нәтижелері бойынша жерлестеріміз жеңімпаз болып танылды. Таэквондо бойынша өткен жарыста аса тартысты болды. Бұл спорт түрі бойынша финалда жетісу өңірі мен Алматы қаласының құрама командалары мықтыны анықтады. Екі жақтың ұжымы да аянып қалған жоқ. Дегенмен татами қожайындары 72-42 есебімен жеңіске жетіп, конфедерация кубогын иеленді. Ал бокстан жартылай финалда Алматы облысының құрама командасы оңтүстік қазақстандықтармен кездесті. Тартысты бәсекеде 7-3 есебімен жетісулықтар қарсыластарына есе жіберіп, қола жүлдегер атанды. Шымкенттік жігіттер финалда Маңғыстау облысының боксшыларын ұтып, кубок иегері атанды. Екінші қола медаль астаналық жігіттерге бұйырды. Айта кетейік, конфедерация кубогының жалпы жүлде қоры 125 миллион теңгені құрады. Жарқын Нұрланұлы, жетісу ақпараттар қызметі. Талдықорғанда еліміздің 9-шы жазғы универсиада ойындарының жабылу рәсімі өтті. Қыркүйектің 21 мен қараша айының аяғына дейін жалғасқан студенттер жарысы спорттың 37 түрін қамтыды. Оның 8-і облыс орталығында өтті. Оған еліміздің барлық өңіріндегі жоғарғы оқу орындарынан 22 команда қатысты. Бұл тізімде Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университеті ұжымы да бар. Екі жылда бір рет өтетін додаға 200-ден аса адам спорттың 16 түрі бойынша қатысып, 84 медаль жеңіп алды. 35 алтын. Жалпы командалық есепте жұмыл студенттері екінші орынға жайғасты. Бірінші орынды Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті командасы еленді. Қола жүлде тараздық білімгерлерге бұйырды. Мерекелік жиын барысында жүлдегерлермен жеңімпаздар марапатталды. Сонымен қатар универсиаданың жақсы өтуіне өзіндік үлес қосқан азаматтар да құрмет көрсетілді. Енді бұндай жарыс екі жылдан кейін Ақтөбеде өтеді. Ал қысқы универсиада келер жылы Павлодарда ұйымдастырылмақ. Павлодар қаласында бүгінгі таңда келесі жылы бұрынғыдай әр қалаларда емес, бір қалада өткізбекшіміз. Өйткені бір жерде жиынтық өтсе, сол жаңағы біздің спортшыларымыздың, студенттеріміздің достығын, ауызбіршілігін бірімен танысып, болашаққа деген көзқарастарын, спорттың дамуына, жоғарғы деңгей ұйымдастыруға барлығына осында бел буып, бір ғана қалада өткізетін болып жатырмыз. Бүгінге осы жағымды жаңалықтармен жүздескенше.